Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Жұлдыз. Бүгін сіздермен өте дәмді, тойымды әрі оңай таңғы ас дайындадым. Сіздермен де бөлісейін деп шештім. Видеоны соңына дейін қарап көріңіздер, және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 2 жұмыртқаны жарамыз. Және де үстіне кішкене ғана тұз себеміз. 2 ас қасық сүт қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз, және де қызанақты 4-5 етіп майдалап турап шығамыз. Мен осындай сыр қолдандым. Сырды 2-ге бөліп алдым. Табамызға май құйып қыздырып алдым. Үстіне жұмыртқаны құйып, бірінші астын пісіріп аламыз. Сосын екінші бетін аударып, үстіне қызанақты сеуіп шығамын. Оның үстіне сыр қойып шығамыз. Сосын 1 минутқа бетін жауып қоямыз. Сосын жұмыртқамызды рулет түрінде орап шығамыз. Осымен тағам дайын болды, өте дәмді шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды қалдыруды ұмытпаңыздар.